Полицейлер әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирде жолда қабылдау шарасын өткізді. Тұрғындардың бірі мамандардан бұрыш балон сатып алу үшін рұқсат қажет пе екенін сұраған. Әкімшілік полиция қызметкері сұрақ жолдаған адамға аталған құралды бөгде адамнан немесе қаңғыбас иттерден қорғану мақсатында еркін алуына болатындығын түсіндірген. Бүгін жарты күннің ішінде барлығы 20-дан аса сұрақ келіп түсіпті. Жолда қабылдау шарасы ертең де жалғасын табады.